Ұлыстың ұлы күні Наурыз іргесі сөгілмес бірліктің, ырысы төгілмес тірліктің мерекесі. Жұртшылықтың бір-бірімен қуанып қауышатын кезі. Барша сырбойлықтардың құрметіне әз Наурыз мерекесіне орай 21 наурыз күні орталық алаңда «Бірліктің бастауы, елдіктің дастаны» Наурыз мәдени көпшілік шарасы ұйымдастырылады. Облыстың 85 жылдық мерейтойына арналған «Ырыстолды арнама 85 жыл қасиетті Қызылордама» атты 85 баланың тұсауын кесу рәсімі. Ақшаңқан киіз үйлер алдында ұлттық спорт ойындары ойналып, ауылдың алты ауызы айтылады. Сондай-ақ Қазақстанның эстрада жұлдыздарының қатысуымен гала концерт. Ән әуелеген алаңда Ғазизхан Шекербек, Мөлдір Әуелбекова, Кенжебек Жанабілов, Әгугай тобы өнер көрсетеді. Құрметті қызылордалықтар, ұлтымызды ұлықтап, жұртымызды жарасты тірліктерге жетелейтін ұлық мерекеден қалыс қалмаңыздар.